Риддердегі жылы орталығында жөндеу жұмыстары бітпей жатып, тағы бір ақау шықты. Қала әкімдігінің мәліметінше, орталық жұмысы реттеліп, түнде жылу температурасы 65 градусқа дейін көтерілген. Алайда түн ортасында нөмірі 6-шы қазандық апатты жағдайда тоқтап қалған. Салдарынан пәтерлер қайтадан суыды. Қазір 3 қазандық жұмыс істеп тұр. Естеріңізге болса, апта басында Риддер қаласындағы жылу электр орталығында апат болып, техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. В данное время ведутся ремонтные работы. Қазір жөндеу жұмыстары жедел түрде жүргізіліп жатыр. Ол аяқтала сала қазандық қайта іске қосылатын болады. Жеткізу температурасы 56-43 градус аралығында. Тұрғындарды түсіністік танытуға шақырамын. Барлығы бақылауда.